Дәл қазір Астанадағы Назарбаев орталығында елбасының қатысуымен жаңа индустрияландырудың бірінші жарты жылдық нәтижелеріне қатысты жиын өтіп жатыр. Онда үкіметтің үдемелі индустриалдық инновациялық даму мемлекеттік бағдарламасын іске асыру жұмыстары туралы есебі баяндалуда. Шара аясында республикалық телекөпір өткізіліп, мемлекет басшысы мен аймақ әкімдері, инвесторлар мен бизнес өкілдері еліміздің әр түкпірінен тікелей байланысқа шығады. Сондай-ақ телекөпір барысында елбасы бірқатар жаңа жобаларды іске қосады деп жоспарланып отыр. Жиында алда атқарылатын басты міндеттер мен басым бағыттарда сараланып жатыр. Телекөпірдегі үкімет есебі жайлы алдағы жаңалықтарымызда кеңінен баяндайтын боламыз.